Өңірдегі кез келген өзекті мәселе назарымыздан тыс қалмайды. Қайырлы кеш көзіқарақты көрермен, арнада қоғам үні бағдарламасы. Ендеше біздің студиямыздың қонақтарымен таныс болыңыздар. Білім беру саласында ұзақ жылдар бойы қызмет еткен ардагер ұстаз, өлкетанушы Инсепбай Бағдат Ермағанбетұлы. Және де Қарабұтақ селолық округіне қарасты ардагерлер ұйымының төрағасы Әділхан Анарбайұлы. Ауыл шаруашылығы саласының ардагері Серік Райымбаев. Сонымен қатар Қуандық Шаңғытбаев атындағы жалпы орта білім беру мектебінің мұғалімі, белсенді жас, әнші, сазгер Саймып Саламат Мақсотұлы. Қош келдіңіздер. Енді сіздер әрине көпсіздер, сондықтан уақытымызды созбай бірден сауалыма көшейін. Бағдат Ермағанбетұлы, алдымен өзіңізден бастайық. Қаламызға іс сапармен келудегі мақсатыңыз қандай болды? Нендей мәселеге оқталып жүрсіз? Елім жерім дейтін халықпыз ғой. Осы мынау еліміздің президенті Қасым-Жомарт Тоқаевтың мынау Қазақстанда үш облысты ашу жөнінде Жетісу, Абай және Ұлытау деген облыстар ашу жөнінде жарлығы шыққаннан кейін біздің аудан тұрғындарына осыған қатты қуанып елең ете қалып, осы біздің ауданда осы үш облыс сияқты қайтадан ашылатын болса деген сондай үміт оты жанды. Осы күлеген үмітті жүзеге асыру мақсатында ауданның ақсақалдары, ауылдың азаматтары, ауылдың жастары, осы біздің аға буын өкілі ретінде біздерге сол қолқа салды. Ал енді аға сіздер бір бастасаңыздар, біз қостайық сіздерді, осы ауылды ашу жөнінде бір мәселе көтерсек қалай болады деген сияқты. Осы мәселе сол мақсатында, көтеру мақсатында осы іс-шараларды өздеріміз ойласып, сол Қарабұтақ елді мекеніндегі селолық округтің әкімдігінде ауыл ақсақалдары, ауылдың азаматтары, жастары, тұрғындары жиналып, осы мәселені жаңа өзіміз талқыға салып, сосын осы мәселеге байланысты іс-шаралар жоспарланып, сол бойынша осы іске кірістік. Ол енді бұл 2022 жылдың сәуір айынан бастап бұл іс басталды. Сол бағытта енді жұмыстар жүргізіп жатырмыз. Ең алдымен осы мынау аудан тұрғындары атынан сол жаңағы ақсақалдары бар, ауыл белсенділері бар. Сол бұрын Қарабұтақтың негізінде соның айналасында сақпоз болған Аралтоғай, Аралтөбе, Ақкөл, Талдық, Белғопа дейтін елді мекендер бар, ірі-ірі. Сол елді мекендердің тұрғындары естіп, соның халықтары бар, солардың бәрі қолдау жасап, осы қол жиналды. Сол қол жинап, сол ашыққат дайындайық облыстың әкіміне, облыстық мәслихаттың хатшысына деген сондай жаңа шешім болды. Соған байланысты сол ашыққат дайындап, қол қойып, соны жаңағы осы ашыққатты тапсыру маған жүктелді. Осы мақсатта мына Серік Райымбаев бар, екеуміз осы мәселені дайындап, қалаға келіп, осы мәселемен айналысып, соны қатты дайындап тапсырдық. Жақсы, расымен де президентіміздің жарлығынан кейін өңірлердегі, аудандардағы немесе елді мекендердегі өздеріңіз секілді белсенді азаматтар шынымен де осынау жерлердің бұрынғы атауларын, жер су атауларын қайтару керектігі жөнінде жанайқайларын билікке жеткізіп жүр. Негізінен бұл мәселені ең бірінші қозғаған кім және идея кімдікі? Енді ауыл тағдыры азаматқасы нәрбір. Сол туған жерім, кіндік кескен жерім деп, өзің туған жерін қамын ойлайтын елдің патриот азаматтары бар. Сол ауылдың ақсақалдары бастап, сол азаматтар осы үн көтерді. Осы мына қасымда отырған мінекей Анарбайұлы, Әділхан, мынау жаңа Райымбаев, Серік, жастарда мінекей Саламат, сосын жаңағы ауылдағы бұрынғы басшы қызметте істеген Бөлекова, Зоя Мекетайқызы, сол ауылдың жаңағы әкімі Байдырахманов, Кеңшілік деген, ауылдың ақсақалдары бір Айыпбергенов, Әзберген деген, сосын ауылдың жаңағы Асылбек деген азамат болды, ағамыз, Мейірхан дейтін ағамыз болды. Сол бірнеше азаматтар сол келіп, осы бас қосып, сол мені шақырып, сол бәріміз сол отырып, осы мәселені көтерді. Сол мақсатта енді осылай көтеріліп нағылды. Енді жалпы мен өзім сол ауданда кіндік қаным тамған жер, 51 жыл сол ауданда тудым. Сосын енді өстім, оқыдым,
Енді мынандай елдің тағдыры, жердің тағдыры осындай болып, мынандай президенттің несі анандай үш аудан, үш облысты ашқаннан кейін менде де сондай бір жақсы идея туды. Осы халық, елім, елдегілер, азаматтар осыны көтерсе дегендей. Сол менің ойымдағы дөп келгенде осы мәселе көтеріліп кетті. Ең болмаса ауданның статусын қайтару. Ең болмаса ауданның статусын қайтару туралы деп. Осыған байланысты сол жұмыстар басталып кетті. Міне сол мәселеменен енді қазір айналысып жүрміз. Түрлі жаңа шаралар ұйымдастырылып жатыр. Осы мәселе бойынша осы облыс орталығындағы мекемелерге, облыс орталығындағы басшыларға, сосын біздің облыстан сайланған мәжілістің, сенаттың депутаттары бар. Соларға да жаңағы кездескен уақытта осы мәселе айтылып жүр. Сосын енді мынау енді негізі халықтың үнін еститін, халықтың үнін жан жаққа тарататын, осы жағдайды бәрін көретін негізі баспасөздің бетіменен, мына телеарна арқылы. Соттан осы хабарды қоғам мінейтін хабарды ұйымдастырып отқан Ақтөбе облыстық телеарнасына үлкен рахмет айтамыз. Осы алғысымыз шексіз. Осы міне бастап, мына халықтың алдына шығарып, біздің халықтың үнін естіп, халықтың жаңағы ой пікірін естіп, осыны жаңағы осындай жаңағы талқыға салып отқан, осы халыққа жария қылып отқан сіздерге рахмет. Әділхан Анарбайұлы, ұзақ жылдар бойы осынау киелі қасиетті кең далада саналы ғұмырыңызды арнап, мінекей абыройлы беделді қызметте ел алғысына ие болдыңыз. Кешегі дүркіреп тұрған ауданның бүгінгі жай-күйі қалай? Енді шамалы бұның әріліктен бастап берейік. 97-те аудан жабылған кезде өзі мынау нарықтық заманға көшіп аттық. Социализм мен капитализм кейін қарай секіріп аттық. Сол тап болды, соның бәрі келген кезде Қаратаққа өте қиын басақты. Аудан жалып қалғаннан кейін көбісі көшіп кетті. Қырымтау, Ақтөбе деген сияқты 19 мың халық болса, Қаратақтың орталығында 7 мың халық болды. Сонан қалғаны қазір Қаратақтың орталығында 3900-дей халық қалды. 7 мың халықтан. Бәрі енді арқа жақсы болса, арқа қарауы несі бар дегенде амал жоқтан кетті. Ол кеткендерді кінәлауға болмайды. Онда да жағдайы барлар ғана көшті ғой. Иә, жұмыс керек болды, жұмыс орын жабылып қалды. Сондай жағдайда біздер өмір сүріп, бірақ біз осы Қаратақ табанында қалған халқына көп көп рахмет айтқым келеді. Шыдады, көнді. Біздің әлеуметтік жағдайымыз 2003-тен бастап көтерілді. 2003-тен 2005-ке дейін мына қазіргі Батыс Қытай, Батыс Еуропа жолы деп атырмын ғой. Осы жол ашылғаннан кейін Қаратақтың әлеуметі өте көтеріліп кетті. Өйткені сол жердегі 70% деп айтуға болады, халықтың жұмысқа кірді. 2 жыл сонда жұмыс істеді, сол жұмыс істегеннен тапқан табыстарына мал алды, машина алды, таксовать етті. Сонан кейін біртіндеп халық бейімделе бастады нарық заманына. Қазір жаңағы неге жаңағы уақытылы жұмысқа ауысып кетті көбісі. Енді ауылдың ішінде 2 мектеп сол күйінде сақталып қалды. Шевченко атындағы мектеп және Шаңғытбаев, Қуандық Шаңғытбаев атындағы мектеп. Сосын орман шаруашылығы сақталып қалды бір жақсы жері. Электрлі желілер желісі сол сақталып қалды. Сонда істеді. Енді бюджеттік мекемеге жұрттың бәрін қолы жетпейді. Жандай қиын болған кезде осындай жол көтеріп кетті. Қазір айтатын болса, әлеуметтік жағдайы өте жақсы. Қаратақтың 9 жолдың торабында тұр. Және мына жол салынғаннан кейін қаншама кемпинг салынды, қаншама заправка салынды. Қазір соның бәрінде осы Қаратақ халқымен көрпенің халықтары жұмыс істеп жатыр. Ал енді мына мәселені жаңа мен Бағдат ағамды шамалы толықтырып кетейін. Май айының сол 15-20-сынан біздің ауылға 2 сенатор келді. Біреуі Жұмағазиев, біреуі Қаниев. Екеуі келіп халықпен кездесіп, біздің жаңа клубымыз ремонттатылғаны Шевченко атындағы орта мектептің залында кездестік. Сонда кездескен кезде жаңағы Жұмағазиев жаңағы аудан аграрлық жөнінде айтты, ауыл шаруашылығы жөнінде айтты, осындай осындай сенатта бір бастама шықты, қабылдап жатырмыз деп. Сонан кейін Қаниев сөйлегеннен кейін Тоқаевтың үндеуін, Тоқаевтың жаңағы мына 3 облысты ашуы жөнінде әңгіме айтты. Осын біткеннен кейін сұрақтарың бар ма еді? Сосын мен қолымды көтеріп, менің бір сұрағым бар Қаниев мырзаға деді. Енді мына Қасым Жомарт Кемелұлына көп көп рахмет. Мына 3 ауданды ашып, 3 облысты ашып жатыр. 4 облыс еді нәгінде жабылып қалған. Енді Торғайдан ашат шығар енді оны. Сосын мен айттым, осы 4 облыс жабылды 97-те. 72 аудан жабылды. Сол 72 ауданның біреуі Қаратақ ауданы жабылып қалған. Ал енді әлеуметтік жағдайына келсек, Қаратақтың ол кезде жағдайы жақсы еді өте. Аграрлық болсын, мал шаруашылығы болсын, дамыған, өркендеген, осы облыс бойынша 6-шы орында тұрды Қаратақ былай қарағанда. Осы мінекей осы аудан жабылып қалды. Ал енді сіздің оған қандай көмегіңіз бар?
Мына өзі бір я жазылмай жүрген, я жарылмай жүрген жарет, сіз соны басып кеттіңіз дедім Қаниев Мырзаға. Бұны біз 2005-те бір қолға алып, президентке, парламентке және министрлік кабинетіне жазғанбыз. Ол кезде облыстық неден хат келді, облысқа жіберді, облыс шешті, облыстан хат келді. Жаңағы кейінірек шешпесе қазір оған жағдай жоқ деген сияқты, енді ол кезде түсінуге болады. Соны Қаниев Мырза айтты. Енді айтуыңыз дұрыс, мен де сол кезде Мұғалжар ауданының әкімі болып тұр едім, мені Мұғалжар ауданы жабылып қалды деді. Қандыға шығарып кетті, атағым соңға бір, сіздер сияқты этика биятын жүргенге бердік те, өзіміз қалып қойдық, ол сол сияқты, онда солай деді. Бірақ енді мен қолымнан келсе қолдаймын, мен айтқанмын, біз хат жазамыз, ақсақалдармен ақылдасамыз, осындай жаңа ағаларымыз бар, солар барып жаңағы облыс әкіміне болсын, президентке болсын, қолдаймыз дегенбіз. Сосын Қаниев Мырза айтты, дұрыс, біз аняққа келіп атса, біз қолдаймыз, көмектесеміз. Бірақ мен сіздерге айта алмаймын, оны бір 2 жылдың ішінде, 3 жылдың ішінде аштады деп. 5 жыл болуы мүмкін, 6 жыл болуы мүмкін деп. Сосын мен айттым, айтқаным орынды, 25 жыл шыдағанда 5 жылға шыдаймыз едім дедім. Жүрді қалы ду көтеріліп, бәрі қол шапалақты. Осыдан басталып кетті де, соның әлеуметтік желіге салып жіберген, жаңағы ойбай, қаратақылдан аштайын деп жатыр деген. Соның осы жерде ақсақалдарымыз бар ауылдың. Мына ағамды айтып кетіп жатыр. Әзберген, аяп Әзберген жаңағы. Иә. Сосын мына көп көмектескен бізге мына селолық округтердегі Ақкөл селолық округіне мысалы әкім баяғамыз медетіп. Оның басшы жаңағы кім? Нұрлан. Нұрлан. Сосын мына неден Аралтөбе селолық округінде Жансыз деген ағамыз бар. Сөзіңізді бөлейінші, негізі қанша жылдан бері осы мәселені көтеріп келе жатсыз? Мәселен біз тоқтаған жоқ, мен сізге айттым ғой, 2005-те бір көтердік. 2005-те жақсылап президентке бәріне жазып едік, жаңа айттым ғой, оның жауабы жаңағыдай болып келді. Облыс әкімімізден келді, қазір мүмкіншілік жоқ оны ашуға деп. Біздер жаңа бәрі шекарасын айтып, мына екі біздің бұрынғы совхоз, қазіргі селолық округ қой, екеуі де құм тауға қарап кетті, Тасөткел менен Бүгітсай. Осылардың бәрін қайттан алып өзімізге қоссақ ауданның әлеуметі жақсарады деген. Бұл мәселені мен оңдасым сейілұлы келгенде де Қаратақа жаңағы газды ашуға неге келгенде мен осы мәселені қозғадық. Сосын ол кісі айтты, оны мен қазір тап басып айта алмаймын. Сосын мен айтқаным, жаңа сұрағаным, би дедім, мына рахмет сізге дедім, Аралтөбе селолық округі, Ақкөл селолық округі, Арылтоғай селолық округі, Белқопа, Көрпе, 11 Жарыткел бәріне газ кіргіздік. Енді бізде қалып тұрған бұрынғы ауданның табанымыздағы Талдық дедім. Талдық селолық округіне газды қалай істеуге болады, қалай жеткізуге болады деп. Сосын ол кісі айтты, оның айтуының орысы Талдық бір бүйірде тұр, бірақ та кеш 13 деген бар ғой, сол арқылы тартуға болатын шығар, оны қарастырамыз деді. Енді қазір соны сол кештен ырғызға қарай тартты ғой, соны Шетірғыздан Талдық 50 километр жақын мысалы, қазір тартуға болады оған газды. Сол кезде мысалы Қаратақтың әлеуметтік жағдайы өте көтеріліп кетеді, халық тұрақталады, жұмыс бар қазір, мал бар, өсіріп жатыр. Газ бен су қазір бәрімен қамтамасыз етіп жатыр. Бізде қалған жалғыз Белқопа, Белқопаға биыл су жүргізіп жатыр. Әлеуметтік жағдайы осылай Қаратақ. Қаңырап қаншама шаңырақтар бос қалғанмен, халық көшіп кеткенмен, одан бөлек екі бірдей шұрайлы мекен, оның бірі Бөгетсай, екінші Тасөткелдей жерлердің өзі Қырымтау ауданының иелігіне өтіп кетті. Ертеңгі күні аудан статусын алған күнде осы елді мекендерді қайттан қайтара аласыздар ма? Мен енді ойлаймын. Біз кеше мен сізге айтып кетейін. Кеше бізде мына Құрбан айтта жастарымыз, мен рахмет ауылдың жастарына, солар басшы болып жаңағы Құрбан айтты, кең көлемде атап өттік. Бұрынғы жаңа айтып кеткен совхоздар қазіргі енді округтер ғой, Аралтөбең, Ақкөлің, Белқопаң, Аралтөбең жаңағы нең, соның ішінде бәрі қосылып бірге істедік, Қаратақтан істедік орталығын. Ат шабыс жасады, күрес, арқан тартыс, қол күрес, қой көтеру, гір көтеру, барлық жаңағы өзіміздің қазақтың салтында бар дәстүрлеріміз бәрін жаңғырттық. Сол кезде біз оларға хабар берілді. Өйткені бір кісілер шықты, неге сіздер Тасөткелмен Бүгітсайды бөліп тастайсыңдар деген әңгіме болды. Сосын мен әлеуметтік желіге шығып айтқанмын, сонда жаңа ұйымдастырып жүргендер айтты. Біздер Тасөткел Бүгітсайға айтты, хабар бердік, келем десе есік ашық, жастары қасамыз десе ешқандай қолын қақпаймыз. Бірақ енді олардың кейбіреуі келді, кейбіреуі келген жоқ. Мен ойлаймын, енді аудан ашылып жатса олар қолдайды. Өйткені бұрынғы бірге істеп, бірге араласып жүрген бұрынғы өзіміздің Қаратақ халқы. Мен қолдайды деп ойлаймын, олар бізге қосылады. Серік аға, жылым жылқы болғасын ба, бай көрсем шапқым келіп тұрады дейді ғой, сол секілді бағана Тасөткелмен Бөгетсайды қозғап жатқанда алқынып қалдыңыз, бір айтарыңыз бар ма? Әрине, ауданның
эрэ 15 мекемеси жабылып сөгөздөрдү. Ал деген кыйынчылыкка тап болуп сондай жагдай болгон кезде өзүбүздүн аудандык Карымтауга бүгүт жай менен таш өткөлдү алып кетти. Карымтаунун жагдайы өтө кыйын болду. Сол жагдайларда энди мен көптү көргөн жанагы аз да болсо өмүрдү көргөн адаммын. Кезинде совхоздарда жумуш иштедик. Жаш болсок да сол кезде үлкен үлкен совхоздар болду. Мисалы алатын болсок бул кезде мына ауданын ичинде эң үлкен совхоз Шевченко совхозу болду. Шевченкоде болуш Украинанын Тарас Григорьевичтин Шевченко атындагы Советтер Союзунда берилди. Бирликте Карабтак совхозу атады. Аны башкарган агабыз Алибек Койлбаев деген аксакал болуп Казакстанга белгилүү. Ал кисе жанагы депутаты Казакстан Жогору Советинин бир нече ордендер, Ленин орденди эки ирет, Кызыл Туу орденди, көптөгөн медалдар, халкаралык көп нелерге катышкан киши. Сол киши башкарып турган кезде мен сол кишинин карамагында жумуш иштедим. Ар шопур болдум, ар өзүнүн жеке шопуру да болдум. Сол заманда ал кишинин эмгегин бир шамал айтып өтөйүн. Биз таңкы саат 4:00 маган Сергейжан таңкы саат 4:00 келдик. 4:00 чыгып бүгүттө дарылап келебиз. Точно баскытыкта. Баскытык деген 100 км жер өзү. 9:00 дейин конторуна келип болот. Кечкилик 12:00 кетем. Сондай эмгек эткен кишилер. Одан кийин Аккул совхозунун директорлору болот. Алдания күндү. Алдан вот бордакылау бирингай ири кара бордакыланат бул совхоздорду. О жакка сырттан Астрахан облусунан канчама халык келип үйлү баланды жумушту болду бул заманда. Бүгүтсей совхозу болду бул кезде күрлөп туруп күчтүү. Жанагы сол кездин өзүндө Бүгүтсейде азыр бул жагдайлар жакшы болду. Одан кийин Ботагарин Серик деген азыр мына облустун аксакалдар алкасынын сол кезде директор болду Талдык совхозунун. Талдык совхоз деген Казакстанга берилген асыл тукумдун жылкы заводу болду мында. Сосын мынау Арал Төбө совхоз болду Кызыл Жүз дейтин мурунку. Бул кездерде бордакылау жанагы мал бордакылау бәленбай эмес мал бордакыланат казактын. Сосын мынау Арал Тогой совхозу Саралжын кою менен адейи сол өкмөт соган ашып адейи бордакылау алаңын салып ошол жерлерде жанагы тажрыйбелүү жумуш жасат бир нече мамандар. Айта берсек көп жагдайлар болду. Энди казыр карасак казыр жагдайга шүгүр тагы да көтөрүлүп келатыр эл. Жакшы шүгүр энди бизге тек аудан болуу гана калыптыр. Мен сурайтыным 5 жыл 3 жыл эмес колдон келсе осы жаңы жылга дейин аудан болуу. Ол деген өкмөттүн колундагы зак. Мисалы биздин Актоо облусунун акими Оңдосун Оразалин каршы эмес. Ол киши да колунан келген жардам берем деп отур. Республикага кетсе ояктагылардан да эстип атырмы шет жагасын колдоп отур. Азыр мына президентибизге байланыштуу жагдайга байланыштуу аудандарда ушул облуста ушул биз ачканда муну жанагыдай жагдайыбыз төмөн болуп белең сурап аткан жокпуз. Наоборот жагдайыбыз көтөрүлгөн сайын көтөрүлүп жаксарып келатыр. Халкыбызга сол мына ауыл көтөрүлсө облустун жагдайы Казакстандын жагдайы мына Актоонун жагдайы жакшы болот деп ойлойм. Сонун ичинде жанагы өз башым Актоодо турсам да ауылды аңсап турам. Сол ауыл маган айтат отургандан эткенде аксакал деп айтат чыгар энди бизде көптү көргөн менен энди сөзүмүз жетсе айтайык. Сол эмнеге айтпайсыңдар дейт. Мен айтам эмди колдон келсе Багдат агабыз мына Ашекен баарыбыз осу баштап атырбыз ишти. Энди жогорку жакка мына облус депутатына парламентке дабышыбыз жетсе осуган колдоо жасап жиберсе мына президенттин жолдоуна колдоо эсебинде деп ойлойм. Жана менин айтайын дегеним келечекте мына 90 жолдун бою торабы деп атыр. Неше түрлү чайкана заправка салып атыр. Былай карасак баары жакшы. Ал ауыл чарбачылыгы одон да жакшы болуу үчүн жаштар азыр малга барса мал болгон жерде казак бай болот. Үлкөн аксакалдарыбыз жакында кетти сол жактан ауыл чарбачылыгынан жер алып жанагы мал чарбачылыгы менен айналышайын деп айттым. Аманкос деген агабыз үлкөн 70-ден кетти 80-ден кетти да сол жаштарыбыз Нуртуган деген жаштар каладан кетип атыр. Мына сабалыма жооп бериңизчи ага ауылда тарыхчылар зерттөөчүлөр немесе мурагат менен айналышатын азаматтар барбы? Тарых менен зерттөөчүлөрдүн энди
top jarıp kazı burun boldu. Şimdi kazı kalan endi bizim jağağı Katarımız o. Şimdi onun içinde bizler köp jağdaydı Әлгі Қойлыбаевтың кітабынан алып отырмыз. Ол бұрын дәлелденген жаңағы Арынып, ақсақалдар, сондай профессорлар дәлелдеп келген тәжірибе бойынша көп жағдайды білмейді екенбіз. Сол кісінің кітабына арқылы сол кісі 90 жасқа толып отыр ол кісі. Енді Әйтеке би атамыздың атын қайтарып, аудан болған сол халық болып, ел болып бәріміз сол қолдағымыз келіп отыр айналайын. Қолдан келсе жағдай жасалдына жастар үшін, біздер үшін емес. Біздер енді жасадық, бірақ біздер бастап берейік. Содан жалғастырсын, семьялы болсын, жағдайлы болсын. Мал бар жерде бәрі болады. Мына жерді қалай алдық? Малдың барған тұяғының арқасында алдық. Болмаса бұндай жер бізге жоқ қой. Мал болған жерде халықтың жағдайы болады деп ойлаймын. Сөзіңізді тыңдап отырсақ, айтылмай тасада қалған ақиқат қаншама екендігін біліп отырмыз. Сондықтан сұрап отқаным ғой, зерттеушілер, тарихшылар неге бұл мәселені қолға алмай жүр, неге бұл мәселе кенжелеп қалды деп. Бұл енді тарихшылар бар ғой, ол барғанда жаңағы біз енді онда ауызша тарих бізге көбісі. Қазақтарда ауызша тарих бізге. Бізге жазып кеткен жаңа айтып отырмын, Әлгі Қойлыбаев қана жазып кеткен. Біздер енді ауызша көп әңгімені білеміз бұлай. Енді мен өз басым көп ақсақалдардың ортасында өскенде қағаз беттеріне түспеген. Қағаз беттеріне түспеген қаншама көне қарап тақ деген тарих бар. Кезінде сол жерде крепость салған орыстар. Бекініс. 1846 жылы салынған. Сол қазір жермен жексен болып қалды. Тарихта қалды. Содан кейін мына Кенесары хан батыр біздің Қараптақтың Кремжайған деген жеріне келген кезде қол жинаған. Қол жинаған кезде бізде төрт қарадан шыққан тәлтеке қара батыр деген батыр болған. Солар жаңағы Имола деген жерге 5000 әскер жинаған. 5000 әскер жинап, патшамен соғысамыз деп. Айта берсе тарих көп, ауызша тарих. Оның бәрі мына жерге сіздің уақытыңызды алмайын деп қысқасын ғана айтып отырмыз. Толықтырып кетейін. Иә, айта өтсін. Бұл жерде жаңағы Серіктің айтуы орынды. Біріншіден жаңағы Қараптақтың әлеуметтік жағдайы жақсы деп. Енді мен сізге айта кетейін, Қараптақтың тұрған жері жақсы. Сөзін Қараптаққа келсең, төрт қабыласынан келсең де Қараптақ төрт жағын әдемі болып көрінеді. Өйткені ол жазықта жатыр. Қараптақтың өсуіне өте ыңғайлы. Мысалы Комсомолдал, Қырымтаудал өсуге келмейді. Жерлері тар. Мынаяғында мысалы Комсомол, мынаяғы теміржол, мынаяғы өзен, ар жағы жаңағы карьерге барып тіреледі. Бер жағы заправка, бәрі соған тіреп қалады. Қараптақтың жері жан жағы кең. Сосын екіншіден қай жерде су болса сол жерде халық көп болады. Мына біздің Арал тауғайы менен Көрпе, жоқ, Арылтоғай, Көрпе, Қараптақ ортасында теңіз бар. Үш судың теңіз. 100 жылға жетеді деп жорамалдап отыр. Қор, өте бай. Біз сонан іш су ішіп отырмыз. Сосын екінші бір жағдай жаңа айтып кеттік, тоғыз жолдың торабында тұлғасын, Қараптақта жаңағы көлік өту әлеуметі өте жоғары. Сол себепті бір әңгіме болған кезінде. Мына көліктік логикалық орталық салынады деген. Логистикалық орталық Қараптақтан салынады деген бір әңгіме болды. Ол да өз ыңғайлы. Мына Қызылту деген жер бар, қасымызда Комсомол департаментінде. Сол жерден бір орындар дайындаған кезінде. Сол жерден ангар типтес жаңағы базалар салып, мысалы мына Қытайдан келген товарды келіп тіріп кетеді де, Россиядан келгендер сол жерден тиеп алады, Россия өтіп кетеді де, мына Қытайға қарай тиеп жібереді. Сонда жол қысқарады. Сондай бір әңгіме де болған. Ол кезде ондай жаңа логистикалық орталық ашылып жатса, Қараптақ тіптен онда көтеріліп кетеді оның сайын. Екінші бір мәселе сөзімді бөлейін. Жаңағы Талдық сапқозы бар ғой. Сол сапқоз сіз ойлаңызшы, Комсомолға 200 километр жер. 200 километр жерде тұрады. Оның бір жағында Милі, Ұлғайсын деген ауылдар 150 километрде тұрады. Қыс айында ол Комсомолға барып шаруасын бітіру үшін ол шаруа бір күнде бітпейді. Қазір компьютер заманы болғанмен де сол ояқта өз басым барғанда 1-4 гектар жер сұрау үшін мен 4 күн жүргенмін ала алмай сол жерде анда сілтеп мында сілтеп сол кейін қарай ол жерде қону керек ол жерде жату керек халыққа кейін қарай жағдай ол жерде ешқандай жағдай жоқ бәрі ақшаға тіреледі сол халықтың жағдайына байланысты осы ауданды ашуын сол қатты сол ескерсе деп ойлаймын осы президентке дейін жетсе менің өзім тұрсам әйтеу аяғым болса әйтеу енді баяғыда амантай қажы деген болып еді аттан деп жаңағы нені полигон жаптырған иә сол сияқты жүре бергім келеді мен де сол осы тақырыптан таймаймын не болса да аудан бізге жаңа жылға дейін ашылсын
Менің тілегім сол. Я көптен сұраймын. Я мына келешек жастар үшін. Я өз басымыз мен аяққа барғанда да айтып барайын деп болмаған. Ауданым ашылды ғой деп. Тәуелсіз мемлекет дегенде оның бір шегеленген шекарасы, қордаланған өзінің белгілі бір құндылықтары, сонымен қатар ата заң мен мемлекеттік рәміздері болуы тиіс деген статустары, заңдылықтары болады ғой. Ауданның да сол секілді экономикалық, әлеуметтік бақты қандай салада өріп жатыр, қай жағынан дамып жатыр дегенде, бірінші кезекте жастардың, ол жақтың жастары қандай, олардың жұмысы қандай деген дүние ойымызға оралады. Саламат Мақсатұлынан сұрайықшы, қазіргі жастардың аяқ алысы қалай? Жақсы. Енді жаңа сөзіңіздің басын тәуелсіздік туралы бастадыңыз ғой. Жалпы мен өзім тәуелсіздік құрдасымын. 91 жылы дүниеге келдім. Енді жалпы тәуелсіздік дегеннің өзі алаш арыстарының ұстанымымен айтсақ, тәуелсіздіктің негізгі жемісі ол елді алға қарай дамыту. Егер ел алға қарай дамымаса, ол тәуелсіздіктің ешқандай маңызы болмайды. Сондықтан бүгінгі көтеріліп отырған мәселенің өзі де осы бір ұстанымға сәйкес сияқты деп ойлаймын. Себебі қалаларымыз облыс болып атса, ауылдарымыз аудан болып атса, ол біздің еліміздің дамығанына бір көрінісі деп ойлаймын. Сондықтан осы мәселені көтеріп жүрген үлкен ағаларымызға ең алдымен алғыс айтқым келеді. Алдыңғы буын ағалар, кейінгі буын інілер, осындай ағаларымыздан тәлім алған жастар да жаман болмайды деп сіз өзіңіз де жорамалдап отырған шығарсыз. Себебі бір елдің қандай екенін сол елдің ақсақалдарынан және сол елдің жастарынан қарап білуге болады. Жаңа Әшекен ағам бір сөзінде айтып кетті. Кеше ғана болған жағдай Құрбан айт мерекесінде, күллі мұсылман жұртының ұлық мерекесі, Құрбан айт мерекесінде бір халықтың ерекше бір ықыласы байқалды. Яғни біздің бұрынғы Қарабұтақ ауданына қарасты ауылдар ешқандай үкіметтік ұйымның араласуынсыз өзінің күштерімен, өздерінің ұйымшылдықтарымен бірігіп, ортада ой тастап, ортақ халық өзі қаражат жинап, сондай бір үлкен ұланасыр той өткізді. Ол тойда екі күнге созылды. Бірінші күні спорттық жарыс, екінші күні ұлттық спорт түрлерінен керемет деңгейде өткізілді. Яғни халық бір серпіліп қалды, халық бір сілкініп қалды. Яғни өздерінің бір аудан болуға, қайта Қарабұтақ ауданының қайта ашылуына деген ыстық ықыластарын, тілектерінің бір көрінісін байқатып жатырды. Халық қаласа, хан түйесін сояды дейді ғой. Халықтың ең бірінші тілегі, халықтың қалауы осы болып отыр. Және сол мерекені ұйымдастыруға ұйытқы болған жастар, көбісі жастар. Енді әрине ақсақалдармен ақылдаса отырып, ақсақалдардың батасын ала отырып, жастар көбінесе белсенділік танытып, осы шараны ұйымдастырды. Тек қана бір бөлшегі, одан бөлек, мысалы, наурыз тойы бар, немесе тағы да бір қайырымдылық шаралар болып отырады. Сол кезде жастардың ерекше бір ықыласы байқалады. Бұл жерде енді қаншама еңбек жасалғанмен жастардың еңбегі көп көрінбей жатқан секілді ме деп ойлаймын кейде. Себебі белгілі бір сол жердегі аудиториямен шектеліп қалып жатқан сияқты. Қазір дамыған заман ғой, әлеуметтік желіге салса бүкіл Қазақстан көреді. Мүмкін жастардың қолында көп мүмкіндік бар. Сіздер әлі де болса осы бастаманы көтерсеңіздер, бұл басқа өңірлерде жастардың арасында болмаған дүние ме деп ойлаймын. Дұрыс айтасыз, дұрыс айтасыз. Енді бұл біздің тарихымызда да жалпы аудан жабылғаннан кейінгі мысалға халықтың бірігіп өткізіп отырған Құрбан айт мерекесі міне кеше бірінші рет болып жатыр. Сондықтан бұл енді өңделу үстінде, болашақта әлеуметтік желіге салынады, халық көреді деп ойлаймын, одан ғибрат алады деп ойлаймын. Және жаңағыдай ұсыныстар түсіп жатыр, басқа тәсөткел бүгітсай, мүмкін келесі жылдар қосылып қалар. Бұл енді бізде бір жақсы жері, бізде осындай дәстүрлі шаралар басталса, Аллаға шүкір келесі жылдар жалғасын тауып жатады да. Наурыз тойы мысалы жыл сайын аталып өтіледі. Сол сияқты әйтеуір ел аман жұрт тыныш болса, осындай шаралар жыл сайын жалғасып, ол ертең үлкен мақсаттарға жетелейді деп ойлаймын. Сондықтан енді қазіргі мысалға менің көзқарасым бойынша жалпы жаңа Қазақстан деп отырық қой. Жаңа Қазақстан, жаңа бағытта
жаңа көзқарас пен жаңғыру жолына қадам басып келатырмыз. Сондықтан біз осы сәтті күттік осы уақытқа дейін. Қай жылдан бері ағаларымыз көтеріп келатыр осы мәселені. Енді қазір оңтайлы сәт сияқты, себебі халық үніне құлақ асатын үкімет деп отыр қазір. Сондықтан халықтың үніне құлақ асатын үкімет болғасын, осындай мәселелер шешілген дұрыс деп ойлаймын. Себебі бұл мәселе тек әшейін көтеріліп отқан жоқ, бұл жан-жақты саралай келіп Бағдат ағаларымыз барлығын бүге-шүгесіне дейін қарап, территориясын, экономикасын барлығын қарап, осындай шешуге келеді осы мәселе дегесін, осы мәселені көтеріп отыр. Бағдат Ермағанбетұлы, мінекей жаста болса бас болып жүрген, саламат ініңіздің сөзін тыңдадыңыз. Қазіргі таңда жастарды жігерлі ғой, енді жас дегеніміз. Қандай мүмкіндікті берсеңіз де алып шыға алады, сенімді түрде алып шыға алады. Енді бұл жастарға негізінен қолдау керек, әсіресе қаржылай қолдау керек бұл жерде. Өйткені оны әлеуметтік желіге салу керек, басқа жерге жариялау керек, немесе басқадай рухани мәдени шаралар ұйымдастыру керек деген секілді. Өздеріңіз қолдау көрсете аласыздар ма, немесе қолдау көрсететін тетіктер тауып бере аласыздар ма? Енді жастар осындай жақсы келелі мәселелерге үн қосып, өздерінің жастық жігерімен осы бастаманы алып атса, ауданда оларға қолдау жасайтын ақсақалдар алқасы бар, селолық жаңа әкімдер бар, сосын жаңа осы ауданнан шыққан меценат, бизнесмендер бар. Олар да енді ауданға өздерінің көмектерін жыл сайын беріп тұрады. Мысалы, жастардың айналысатын жаңа спорт алаңдарын, жаңа хоккей кортын, басқа да жаңа түрлі нәрселер, сосын әкелер саябағы дейтін саябақ жасады. Мұражайларды кеңейтуге жәрдем беріп жатыр. Сосын мына жастардың, болашақ жастардың оқуына жаңағы семьясы, отбасын жағдайы келмейтін, бірақ талантты балдарды оқытуға жаңағы меценаттар ақылы оқуына ақша бөліп жатыр. Сосын жаңағы оқушы балдарға, жастарға стипендия беріп жатыр. Жақсы оқитын оқушылардың жаңағы оқуға деген ынтасын арттыру мақсатында. Міне осыларды жасап жатқан Қойлыбаев Қайрат Әлібейұлы дейтін бар. Сосын жаңағы Есенгулов Абзал деген жігіт бар. Осындай жаңа жастар көп, жаңа әкелер саябағында салған, сосын жаңағы Шевченко атындағы мектепке хоккей кортын салып берген, мешітке көмектескен, мұражайды кеңейтуге көмектескен жаңа Қойлыбаев Әлібей деген кісінің баласы Қайрат деген, осы облыстық мәслихаттың депутаты, осындағы темір бетон зауытының директоры. Енді біз жаңа айтып атқан мына саламатты, мына серіктің, әшекеннің айтып атқан барлық несі сөздеріне қараған уақытта, мысалы халықтың барлығын та жігер осы аудан ашылса деп отыр. Енді ауданды сол кезде ашылып жатса, жастар басқарса дейді кеше ақсақалдардың айтуы. Ал соған енді басқа жақтан келмей өзіміздің төл перзентіміз басқарса дейді. Оған мысалы ең бір кандидат, дайын тұрған кандидат мінекей мына Қойлыбаев Қайрат Әлібейұлы. Бұл енді оқуды Ресейде, Мәскеуде бітірген, қолынан бәрі келетін, жан жақты, білімі де, басы да, қайраткерлігі де, ақыл ойы да, жігері де, оның бір жанды ауылға деген өзінің патриоттық сезімі көмек беру меценатты жағынан. Ауылға сол жақсы көмек беріп жатырын, жасыратын жоқ. Соны үлгі етіп, басқа да жаңа бизнеспен айналысып жатқандар елге, халыққа көмек беріп жатыр. Мысалы жаңағы ауылдың маңайынан 5 кемпинг салынды. Сол кемпингтегі жігіттер біреуі Шалқардікі, біреуі басқа бір жердікі. Бірақ соны ауылдың ақсақалдары болып, басқа мынау селолық әкімдіктер болып, соларға қол қасалса, олар да жәрдем беріп жатыр жайлап. Май құю, газбен жағылу, заправка жасайтын нелер бар ғой енді. Соның бәрі басында отырған кәсіпкерлер білем. Сосын жаңа бір сөзіңізді айттыңыз, енді ауданда әлеуеті қандай осы болашақта деген. Сөзіңізге жауап ретінде ауданның әлеуеті өте күшті. Бұрын ауданда Қарабұтақ болып, аудан болып тұрған кезде Қарабұтақта 38 мың ірі қара, 196 мың қой, 7 мыңнан астам жылқы болған. Қай жылдар? Ол енді бұл 96-97 жылдардың дерек бойынша. Енді қазір ойлап қарасақ, бір ғана Қарабұтақ елді мекенінде 4 жауапкершілік шектеулі серіктестік, 32 қожалық ашылды. Соның барлығында жаңағы 100-ден астам жаңа кәсіпкерлер, 150-дей кәсіпкер жұмыс жасап жатыр жастар. Жасы бар, орта жастағылар бар кәсіпкерлер. Енді солардың бір ғана мысал айтайын, Ақкөл совхозында Сатмағанбетов Мұрат деген жігіт бар, менің оқушым өзі. Қазір енді пенсияға шығып, орган саласында істеп, сол өзінің туған жеріне барып кәсіп істеп жатыр.
Мысалы сол жігіттің кәсіпкерлігінде бір өзінде ғана 1000-нан астам жылқы бар. Ал енді жаңа мен айттым, жаңа мына аудан болғанда 7000-дай жылқы болды деп. Ірі қара нелер деп. Қазіргі жаңа жеке қожалықтардың малын сол есептесе, сол межеге жетіп қалады. Сонда ауданның әлеуеті өте күшті. Егер аудан болып ашылатын болса, бұдан да жаңағы жақсы дамып, керемет жаңағы бір көрсеткіші жоғары ауданның қатарына қосылады. Бұл ол кезде бұл халықтың да жағдайы жақсарады. Жаңағы облысқа да жаңағы берілетін жағдай да жасалады. Жоғары жаққа да берілетін. Мысалы, жоғары жаққа мына өзіміздің төл Қазақтың төрт түлік малының өнімдерін басқа жақтан сатып алмай өзімізде өндіруге болады. Сосын бізде Қаратақтың территориясы кен байлықтарға бай. Сол мына геологиялық зерттеулердің барысында сонда жаңағы жақсы керемет кен орындар бар дейді. Болашақта аудан болып ашылса, сол кен орындар ашылса, ол да қаншама жұмыс орны болады. Сондықтан әлеует өте күшті. Жұмыссыздық саны азаяды. Жұмыссыздық саны азаяды. Тіптен болмайды деуге болады, егер солай басталып отса. Сондықтан келем деп отқан бизнесмендер ауылдың жаңағы аудан ашылатын болса, қазірдің өзінде сол ауданның көлемінде бір 7000-дай адам бар. Енді 19000 халықтың сол 12000-ге жаңа қалаға елге басқа жерге көшіп кетсе, көшіп кеткенмен ендігі жастар, ендігі болашақта осында жаңа жұмыс жасап, әр жерде істеп жүрген, өзінің мамандығымен істемей жүргендер бар. Солардың бәрі егер аудан ашылатын болса, бәрі елге қайтып келеді. Мысалы ауданда жаңа автобаза, Косенков техника, сол деу жаңа қозрашен строительный участоктен болды шаруашылық, есептегі больница. Соны жабылған уақытта сонда қаншама мамандар кетіп қалды мысалы. Сол мамандардың орны ойсырап тұр. Үш этажды больница қазір құр тұр мысалы. Ол бос тұр мысалы, дұрыс өзінің несін пайдаланылмай тұр қуатын былай айтқан уақытта. Ана автобаза, сельхозтехника деген мекемелер керемет болғанмен олар жабылып қалды. Автобаза болды, автовокзал болды. Соны ұстағанның қолында, тістегеннің қолында, ұстағанның аузында кетіп қалды көбісі кезінде. Ешкім білмейді, тарқатып алып кетті кәдімгі соны керіпші несін. Үш этажды Шевченко совхозында үш этажды балабақша болды. Сол үш этажды балабақшаны тарқатып алып кеткенде ішіміз одай ашыды. Соның мизеріне аз ақшаға бір таныстықпен біреулер жаңағы керіпшіні босатып алып кетті. Ал енді соның бәрі ауылға үлкен ауыр ғой енді. Сол кезде соны сол кездің басшылары тоқыраудың кезінде соны көрсе де көрмегендей болып, соған ие болатын, соны ұстап қалатын адам болмай қалды. Бір сөзіңізде жастардың жүйелі жұмыстарын жіпке тізгенде әдемілеп айтып бердіңіз. Әрине жастар жігерлі, жаңа айтқанымдай, кез келген уақытта мәмілеге келе алады. Ал ақсақалдарымыздың ойы әртүрлі болуы мүмкін. Олар бір мәмілеге келді ме? Ақсақалдар енді ол ауылдың ақсақалдары мәмілеге келгенде осыны баста көтеріп атқан ақсақалдар енді. Бірінші кезеңде көтеріп атқан. Сондықтан ақсақалдар әр уақытта ауылдың ақсақалдары қолдайды. Сосын жаңағыдай өзінің ақыл кеңестерін беріп, мүмкіндік болып атса сол көмектерін. Сосын енді бұған жалғыз жаңағы меценаттық топпенен адамдармен басқа немен емес, егер аудан ашылып атса енді ауданның өзінің бюджеті болады. Ауданға қаржы қарастырылады дегендей. Енді үкіметтен де бір нелер болады ғой дегенім ғой көмектер кезінде. Бірақ ауданның жаңа сіз айтып отқандай ауданның әлеуеті өте жақсы. Мен қосымша айтып кетейін, саламаттың жастар жөнінде. Былтыр 20-шы жылы сентябрьде ауылға Жібасов Әлімгерей деген ініміз келді. Келіп мен Бағдат ағам бар, Зоя Бекетаева деген бар, ауыл ақсақалдары жинады. Жинап айтты, мына Сарышан деген қорым бар бізде Қаратақта. Әйтік қорым, онда келген осы Қаратақтан шыққан жақсылар мен жайсаңдар жатыр. Соны айтты, мен ана шешемнің басына барып едім, сол қорымды көріп жаным ашты. Ішінде мал жүр. Ішіне лақтар түсіп жатыр ашық тұрған қабірлерге. Қоршаса қалай болады деп. Мен Бағдат ағамды төраға қылып сайлап, Әлімгерей өзі бастап, сол нені қоршадық Сарышан қорымын. Еще қоршамай тұрмай басына түнеп үй салдық. Сонда мен байқағаным, мына жастар өте көп көмектесті. Көмектесті, жақсы. Жаңағы қолынан келетін шеберлер қалайтындар қалады. Жабатындар төбесін жауып берді. Жаңа Нұртуған деген ініміз деген өзінің ақшасына терезесін бәрін салып берді. Жаңағы Оразбай Айбек деген ініміз өзінің погрузшігіменен КамАЗымен келіп көмектесті. Жаңағы Самат деген ініміз ол да жүрді басына. Зоя Мекетаева бәрі басында жүріп, сосын жаңа сіз айтқандай ауылдан шыққан белсенді жаңа ақшасы барлар бәрі көмектесті.
бер акшаулдар кадим бир ауздан кадимге биригип сондай ауз биричтикти билдирип мына жаштарыбыз кайта-кайта өздөрү келип жана форумга келип көмөктөрүн берип 500-700 миңдан акшаулдар миллиондоп атат. Яны мына айта кетейинчи, ошо форумду бүтүргөндөн кийин мына башына суу керек, үй керек, свет керек. Ошо нешине, газына мына бизге парламенттин неси бар, депутат. Парламент депутаттары го, Бердалин Аманкалиев деген. Мажилис депутаты. Сол бул көмөктөшү мисалы газына. Адилхан ага, жаштардын сизди жакшы жактарын, өлкөнүн жумуштарын айтып жатсыздар го. Ошондой убакта бул ардагерлерге сын болмой ма? Ардагерлерибиз эмне иштеп жатты? Мындай биз ардагерлер биз иш убакта жаңагы кандай чара болсо да калмайбыз биринчиден. Бизде жаңа мына китапкана жумуш бар. Ар жаңагы жазуучунун жаңагы туулган күнү болсун, я жаңагы бир иш чара болсо миндеттүү түрдө барабыз. Катысабыз, бир-бир китаптан берип коёт, сонун үзүндүлөр айтабыз. Сосын бизде Каратакта мурожай бар. Бул мурожайга да барабыз. Кандай иш чара болсо да аксакалдар калмайт. Жакшы ага, бул бөлөк дүйнө го. Жаңагы кыйын кыстоо күн тууганда жаштар мынакей колдоо көрсөтүп жатты го. Сол убакта ардагерлерибиз тек жаштардын эмгегин баалоо менен гана шектелди. Булар кандай эмгектер аткарды? Жок, бизде жаңагы аларды колдойбуз, биринчиден акылыбызды айтабыз. Сосын жаңагы акшаны аягылууга көмөктөшөбүз. Мисалы жеке кожолуктар бар, жаңа шарба кожолуктар бар, солар менен сүйлөшөбүз, айтабыз. Сосын биз айттык го, бизде жаңагы жаштар канаты деген бар бизде. Бир ардагерлер кеңесе, мисалы биздин өзүбүздүн жыйынымыз болсо ардагерлер, мына жаштарды чакырабыз, 5-6 жаштарды чакырып, мына биздин сөзүбүздү тыңдаңдар, аксакалдар эмне деп атат, эртең жаштарга айтыңдар деген сыяктуу. Сосын алар өздөрү жыйыны болсо биздерди чакырат. Биз энди былайча айтканда байланышыбыз жакшы жаштар менен. Араласып туруп, баары энди бир ауылдыкы болгосун ага деп сыйлайт, биздер эмне деп сыйлайбыз, бири бирибизди сөзүбүздү тыңдамайбыз, жанагыдай колдоо билдиребиз кайра убакта. Жаңы саламат айтып кетти го, жаңа Наурыз деген мынде 5-6 жылдан бери өтө кең көлөмдө өтүп келе жатат. Ягъни аксакалдар жыйналып алып акимдикке бардыңыздар. Алар эмне деп жооп берди? Акимдиктер кай убакта да колдойт го. Алар жаңагы тек энди мына жаңагы көмөгү, алардын көмөгү жаңагы тек уюмдаштыруу го. Бүтөн эле каржылай көмөк бере албайт. Каржынын баары жаңа саламат айтып кетти, тек гана жаштар өздөрү жыйнайт каржыны. Биздер эки баштан зейнеткерибиз. Бизден эчтеңе даметпейт. Алар тек аксакалдар сиздер башында жүрүп, баталарыңызды берип, жаңагы ошо әңгімелеріңізді айтып, мына жастардың құлағына сіңе берсін деген сияқты сондайлармен ұйымдастырамыз. Мен бір сұрақ қояйын, енді ақсақалдар туралы. Жалпы ана Мұқағали Мақатаев бабамыз айтады ғой, айтсың да басылмас ылаңда, араздасып ағайын кетер еді, бір ақсақал болмаса бір ауылда дейді. Ол ақсақалдар осы инициативаны көтермесе, жастар қозғалмайды ғой. Сондықтан бұл ақсақалдардың ең бірінші рөлі бағыт-бағдар. Көшті бастау. Әрі қарай іліп алып кету ол жастардың қолында. Мысалы Бағдат ағамыз жаңағы үлкен дүниені бастаса, ол бір қозғау салып тұрды. Ал жастардың міндеті сол ақсақалдардың көтерген жүгін одан әрі жеңілдетіп, соған қазір енді заман жастардық болып тұр ғой. Жастардың әлеуеті жоғары болып тұр. Бірақ оларға бағыт беретін ақсақал керекті. Сондықтан біздің ауылымыздың ақсақалдары кез келген мәселеде бас көтеріп, сөз сөйлеп жатыр қазіргі таңда. Ал жастар соны әрқашан қолдауда. Сондықтан біздер енді осындай ағаларымыз келелі мәселелерді көтере берсе, жастар қашанда қолдауға дайын. Серік аға, айтарыңыз бар ма? Мен айтайын дегенім мынау, шекара жөнінде қазір мынау біздің Қаратақ өзі екі аудан бір бірі қосылып біткеннен кейін көршімізге мені апарып қосып қойса қалай болады менің жағдайым? Сол сияқты мына Талдық деген территориямыз ар жағында Мұғаджар, бер жағында Шалқар, мына жағы Алға. Жазу керек болса сол жақта отырып алып компьютер ойлайды, серверін алып алған дейді кейбіреулер. Жаңағы кіріп кетіп Талдықтың жеріне Қайрақты жаққа дейді. Жақында бір үлкен адамнан естігенім әңгімен. Сонда бұл ешкім тексеріп жатқан жоқ, ешкім қарап жатқан жоқ. Бұл өз алдына аудан болмаса жерімізді сақтай алмай қаламыз. Бұл қызғанбаймыз, қазақтың жері. Бірақ қазақтың жері болғанмен әркімнің өзінің жаңағы ауылы елі бар ғой, елінің иесі бар дегендей. Сол сияқты рұқсат жоқ, нөмір жоқ, әркім мына жақта отырып ақшам көп деп компьютермен бәрін ала берсе, сонда біз келешегіміз не болады өзімізге өзіміз? Соны қатты ойланып толғандырам мына. Мына себебі қазір біз бюджеттің ақшасына қардар болып жатқан ештеңеміз жоқ. Бюджет, үкімет өзінің пенсионерін, мұғалімін, бюджет немересін өзі асырай берсін. Бізге әкімі болсын,
Бизге ауыл шаруашылығы басқармасы болса жарайт. Бизнесмендер өз қаражатымен өз халқын асырайтын жағдай болады. Біз ештеңе сұрамаймыз. Бізге тек аудан атағын қайтарып берсін. Болды. Қалғанын өзіңіз жеке жігіттер осы халық жүргіземіз. Біз ақшаға зәру болып ештеңеміз жоқ бюджеттің. Наоборот, бюджетті толтырамыз. Біз деп солай ойлаймын. Қазір бағытымыз, бағдарымыз сол. Ауданның статусын қайтарып алуымыз керек. Әйтеке би атағын қайтарып алып, өз алдымызға аудан болып, өз басшымыз болып, өз еліміз келем деушілерге есік ашық қай жағынан келсе, мен даже кейбірде мына Ресейдің жігіттері сөйлеседі. Бизнес ашай келді дейді, шетел ғой. Бұрынғы дүркіреп тұрған кезде ауданның аты атауы ғана. Қараптақ болды. Қараптақ. Негізі Қараптақ деген бұл тарихта айтсам тағы көптеп айттым деп ренжімеп. Негізгі мәселе бұл Самарқандтан басталған Жалаңтөс батыр. Бер жағы Қызылордаға дейін келген. Қызылордада Қарамашақ атамыз малы сыймағаннан кейін жер іздеңдер деп елшісін жіберген. Сол елші іздеп келіп осы Данбарға дейін тірелген Россияның границасы. Руын айтсақ төрт қара әулі әуметі. Сол жерге келіп сондай жерде сондай бар деп сол жерге ту тігеді екен, өзінің несін қояды екен белгісін. Содан бір күні сондай жер алғаннан кейін Нұржанбай деген атамыз бай болған екен, 15 мың қой болған. Соған Россияның жаңа Қоқан хандығын басып алуға өтіп жатқан генералды соғып, сол келіп атын несін жайлап алғаннан кейін, ақсақал, мен сізге бір билік берейін, мына билікті сіз пайдаланыңыз деп пишат беріп, жаңағы сөйтіп тастап кете дегенде өзі Қоқан хандығын қайтып келеді. Қысқа айтқанда қайтып соқса, ақсақал, не істедің, мен саған бәлем билік бердім, не шаруа істедің десе, кемпір мынаның резеңкісін алып берші деп айтты дейді. Резеңкі деген пишат қой, жақсы сауат жоқ қой бай болған. Қараса сия жағылмаған екен ана мөрге. Ау, ақсақал, мен саған билік бердім, болыс қылдым, неге пайдаланбайсың? Айналайын, мен жай шаруамын ғой, мен мына баққан қойымды беремін, маған жақсылық істесең осы Қызылордаға дейінгі жер Нұржанбайдікі деп мөр басып патша ағзымның несін беріп кеттеген ғой. Содан беріп кеткен, мына билігіңді менің інім кеперге бер депті, оның сауаты бар. Сол сияқты біздің бір тарихта қалған жерлер бұл, бостан бос келмеген, қанымен жанымен келген жер. Сол ауданымызды қайтарсын, сол ауданымыз жаңа жылға дейін қайтарсын деп тілеймін. Бұрынғы атауы Қараптақ ауданы болса, егер аудан статусын алған күнде де оған Әйтеке би бабамыздың есімін берудің маңызы қандай? Қазірдің өзінде бір білдей бір Әйтеке би ауданы бар. Ертеңгі күні оның атауын алып кетсек, онда да қаншама халық бар, онда да қаншама ақсақал бар, қаншама жігерлі жас бар. Арада араздастық туындамай ма, басқалай мәселелер туындап қалмай ма? Жоқ, туындамайды. Бұл жерде бұл мәселе тарихи әділеттілік керек. Негізі сол осы ауданға Әйтеке бидің атын беру жөнінде ең бірінші осыны мәселені көтеріп мұрындық болған кезіндегі осы Ақтөбе мемлекеттік педагогикалық институтының ректоры Арын Мұхтарғалиұлы. Сол кісі, мен ол кезде аудандық оқу бөлімі меңгерушісімін, сол кісі келіп бір әңгімесінде айтты: ал Бағдат, мынау 300-дің мысалы, мынау Қазақстанның 300 бар ғой, оған ұлы жүз, орта жүз, кіші жүз. Ал енді орта жүз, ұлы жүз бен кіші жүзге жаңағы Төле бидің, жаңағы Қазыбек бидің есімі берілді, кіші жүз біз қалдық, әлі есім берілмеген. Осы мен ойлап отырмын, мен өзім ойымда болып еді, маған мынау Новоресей деген аудан ұнамайды. Ол кезде мына Қарамта ауданы Новоресей ауданы еді. Осы Новоресейдің атын өзгертіп осыған Әйтеке бидің есімін беру жөнінде өзім ойлап едім, бірақ ойланып қалдым. Себебі онда тұратын халықтың 50%-дан астамы орыстар, сосын онда тұрған қазақтардың өзі соларға жақындау, ертек жаңағы референдум өткізіп мына біздің ұсынысымыз өтпей қалып жатса масқара боламыз. Ал енді қаймағы бұзылмаған қалың қазақтың жері осы Қараптақ ауданына берсек қалай болады деп сосын мен қуанып кеттім. Ойбай, мұға болды, мен аудан әкіміне жеткізейін, бізге берілсе тіптен жақсы деп соны осы келіп айтып, содан ауданда жаңағы жиналыс өткізіп, жаңағы Мұхтарғалиұлының өзі келіп аудан активінде сөз сөйлеп, тарихи жағдайдың бәрін айтып түсіндіріп, ауыл ақсақалдары бар, активке қатысқан бүкіл сол кездегі сақпоздың директор, партком секретары, кілең белсенділер бар, бәрі қолдап ұсыныс жасап
аудан атағы берілді. Содан үлкен республика деңгейінде ауданда болса ата Айтеке бидің есімі берілгенге байланысты үлкен іс-шара өтті. Түкпір зана ол барлық облыстан келді, барлық ауданнан делегация келді. Ол кезде облыстың әкімі Шалбай Құлмақан, ауданның әкімі Сұлтан Құрманалин еді. Сол кезде үлкен жақсы керемет іс-шара өтті. Сөйтіп соған жаңағы таңба басты дегендей жаңағы бізге сол кезде кәдімгі тарихи шешім менен ана жоғарыдағы жарлық менен берілген ауданның аты. Біз сол тарихи әділеттіліктің орнауын тілейміз. Халық та соны айтып отыр. Ана бере салған сол кездегі ана әкімдердің солақай саясатының кесірі. Сондай болды. Оған жаңағы жауапты аудан жабылмайтын еді. Біз алтыншы орында тұрған ауданбыз. Соған сол кездегі облыстың әкімі мен аудан әкімінің бір ару жанында кетті. Солардың бір жасаған солақайлық саясаты болды. Адам түсінбейді құпия. Ал енді оны біз әрі қарай созбай ақ қояйық, қазбаламай ақ қояйық. Бірақ әділетсіздік болды. Сондықтан осы аттың қайта берілуін сұраймыз. Ол кезде мысалы сол ат бізге беріліп аудан болып қалғанда мүмкін сол кейіннен салынған темір жол біздің ауданның үстімен өтермеді. Ал ана аудан жабылғаннан кейін алып барды, Тасөткелдің үстімен Комсомолдан бір ашықты. Қазір Комсомолда Әйтеке бидің есімін бір алды. Әйтеке би бекеті деп жаңағы темір жол стансының атын бір алды. Сөйтіп біз дымсыз қалдық. Жақсы аға, ойыңызды түсіндік. Сүбелі сөздеріңіз бен жан айқайларыңызды тыңдап отырған көрерменнің өзінің де ой көкжиегі кеңейді деп ойлаймын. Білдей бір ауылға ауданның статусын алып беріп, оған жаңа есім белгілеріңіз келіп отыр екен. Істеріңізге сәттілік тілеймін. Алда жақсы нәтижелер болсын. Және де бүгінгі сұхбатқа келіп ой білдіргендеріңіз үшін барша көрерменнің атынан сіздерге алғысымызды білдіреміз. Ақ пен қараның ара жігін ажыратып ой салу біздің міндет. Ой түйіп шешім қабылдау өз еншіңізде. Осымен біздің бағдарламамыз аяқталды. Амандықта кездескенше.